мемлекет басшысы қазақстан халқына қорының түрі да қабылдады Бұлат жәмішев қордың азаматтарға көрсеткен көмегі бойынша есеп беріп қайырымдылық қызметті ұйымдастыру тұрал айтты қазіргі таңда қазақстан халқына қоры медициналық көмек көрсету ауыл балалары үшін спорт саласындағы әлеуметтік жағдайды жақсартуға жәрдемдесіп отыр сондай ақ шыққан талапкерлер мен аз ғамтылған отбасылардың студент балаларына білім гранттарын беру бойынша жобаларды жүзеге асырып жатыр Асым жомарт тоқаев қордың мақсатты бағыттарын анықтауға қоғаммен қоғамдық институттарды белсенді түрде тартуға жеттігін атап өтті